оқу орындары жанынан эндаумент қорларын ашу туралы мемлекет басшысы өз жолдауында нақты айтты. Осындай қор Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінде ашылмақ. Бастаманы оқу орнының түлектері мен жергілікті кәсіпкерлер қолдап отыр. Қор алдағы айда жұмысын бастайды деп жоспарланған. Мақсат стратегиялық жобаларды дамыту үшін инвестиция тарту. Бүгінде университетте 8,5 мыңдай студент білім алады. Жастарды жатақханамен қамту өткір тұрған мәселе. Оны шешу үшін келесі оқу жылына дейін 250 орындық жатақхана салынбақ. Әзірге бізде әлеуетті әзірлеуші құрылысшы жоқ болғандықтан біз өз қаражатымызға жатақхана салуды шешіп отырмыз. Жобалық сметалық құжаттар дайын. Алдағы уақытта құрылысқа конкурс жарияланды. Жыл соңына дейін құрылысты бастау ойымызда бар. Жолдауда негізгі бізге айтып отқан мақсат әлеуметтік жағынан халыққа көмек беру. Ол біз айтып отқан стипендия беру болсын, жалпы мынау жағдай жасау студентке, оны мамандықпен қамтамасыз еткеннен кейін оны жұмысқа орналастыру. Бүкіл бұл комплекстік жоба деп айтайық, бұл енді өзімізде бар зат, дегенмен мына серпініс шынымен де жолдау беріп отыр. Біз оны болашақта да қарастырамыз деп ойлаймын.